төсінде бермей тыным, ағайдың ақ мүсінін тербей тұғын. Бұл көлге мылтық алған саятшы емес, тірі жан аяқ басып келмей тұғын. Аққулар аман-есен қайтқанынша, суына жетім көлдің шөлдей тұғын. Сумен сырқаттар немдей тұғын. Бала жатыр төсекте күйіп жанып, баласының анотыр күйін бағып, қайдағы бір қатыгез сұрқай ойлар миын қарып барады, миын қарып. Ана күндіз тәуіп сал не деп кетті, әлгісінің әлдесін демеп кетті. Аққу менен баланы аластаңдар, деді дағы, жайымен жөнеп кетті. Тұрсаңшы, таяу қалды таң атуға, неткен жансың санасыз жаратылған. Манағы тәуіп шалдың айтқан сөзі ұмытылып кетті ме санатыңнан? Айналайын аққудың қанатынан, қайтеміз ол да адамға бола туған. Жетім көлге барып қайттаң жамылып, таң атқанша қалай да тауға ілік. Біреулердің көзіне түсіп қалып, түрліктірме, жұртыңды салма білік. Кім білсін, мүмкін бәрі жалған үміт. Апырай, қалай барам, қалай барам, атармын аққу құсты қалай ғана. Айдынның аққулар ұйықтағанда өрге мал өскен шаша абайлаған. Барлығы қасиетке қарайлаған, оқ атам қасиетке қалай ғана. Бармаймын, бара алмаймын, қалай барам. Адуынды жан екен алған жары. Жалғыз ұлдан артық па жалған бәрі? Балам өлсе бақыттың керегіне топан су басып кетсін қалғандарын. Перзент сұрап, несіне армандадың? Құрысын, онсыз сенің жанған бағың. Мылтықты әкел, ат дертте жалған бәрі. Аққулар, аққу мойын сүмбе қанат, алаңсыз тарануда күнге қарап. Айдынның еркелері білмей тұрмын, етермін тағдырыңды кімге аманат. Сірә, сорлы жоқ шығар менен өткен, құлынымның қасынан неге кеткен? Ошақ қасы, отбасы көрмеппін ғой. Дүние-ау, сен осындай керемет пе? Шошымай шолжаң өскен батырларың, ана отырған шыршаға жақындады. Көзі тұнған бейбағың тобаққуға, білмей қалды мылтықтың атылғанын. Ию қиы көл маңы астан кестең, жер айналып тау құлап аспан көшкен, жаңғырғып жар салып жартастар тұр, жетім көлдің қайғысын бастан кешкен. Сан айналып сұңқылдап ұшты дағы, сапар жолға мезгілсіз түсті дағы, бетін түзеп батысқа бағыт алып, қарғыс атқан мекеннен күсті бәрі. Тау жаңғыртып тамаша құстың әні, қош айтысып көлменен ұшты бәрі. Көл бетінде көлбеңдеп жаралы аққу ұша алмайды, ұшпақ боп күш қуады. Жетім көлдің басында жылқы жатқан, дөңге шығып қарт тұрған жылқы баққан. Жақсы, рахмет. Келесі.